Саламатсыздар ма оқушылар, 7-ші сынып алгебра кітабының 6037-ші есебін шығарайық. Бірінші есепке қарайтын болсақ, біз ортақ бөлім береміз. Ол үшін ортақ еселікті тауып алуымыз керек, я? Бізде ортақ еселік A, B, C болады. Енді мына жерге ортақ бөлім беретін болсақ, A, B бар, бізде кеміс C, сондықтан ортақ бөлімге сыны береміз. Екіншісінде бізде A, C бар, кемі бізде B, сондықтан бұны береміз. C мен x-ті көбейтсем C, x қосылған, B мен x-ті көбейтсем B, x. Енді қайтеміз, екеуінде де ортақ көбейткіш x, x бар болғандықтан, жақшаның алдына x-ті шығарамыз, жақшаның ішінде қалады C плюс B бөлімінде A, B, C. Екінші есепте де дәл солай ортақ бөлім береміз, ол үшін алдымен ортақ еселігін тауып аламыз. Бізде ортақ еселік x, y, z. Енді мына жерге ортақ бөлім беру үшін x, y бар, бізде кемі z, сондықтан z-ті береміз. Екіншісінде x, z бар, y жоқ, сондықтан бұл жерге y-ті береміз. Z пен a-ны көбейтеміз, z a минус y пен бұны көбейтеміз, y b. Келесі бізде үшінші есеп. Дәл солай ортақ еселігін табамыз ортақ бөлім беру үшін. Ортақ еселік бізде a, b, x. Мына жерге ортақ бөлім беру үшін a, x бар, кемі бізде b, сондықтан бұны береміз. Екіншісінде бізде b, x бар, кемі a, сондықтан a-ны береміз. Енді көбейтетін болсақ, b мен 2 n-ді көбейтсек, 2 n b плюс 3 n a. Төртіншісі, ортақ бөлім береміз, ол үшін ортақ еселігін тауып аламыз. Ортақ еселік бізде m, n, p. Енді мына жерге ортақ бөлім беретін болсақ, m n бар, p жоқ, сондықтан p-ден береміз. Екіншісінде m p бар, бізде n жоқ, сондықтан n-ден береміз. Көбейтетін болсақ, m мен n 5 саны, 5 a p минус 3 p мен n-ді көбейтсем, 3 p n. Бұл осылай шығарамыз, өте оңай есеп екен. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.